нәпсі, сіз жеңе алмай жатқан кезде нәпсіні өзіңізге түу, мен нәпсіні тағы да жеңе алмадым, нәпсіге үйттім, бүйттім деп чувство вины оянып кетеді. Қыздар, ханымдар, балалар да сондай. Біз балаларды, оны ішпе, ананы үйтпе, көшеге шыққанда мықты болып жүр. Аузынан жаман сөз айтпа, Илинаны бүйтпе, ағаң дұрма, інің дұрма, қарындасын дұрма. Аузымыздан айта береміз да. Аузымыздан айтқан нәрсеге өзіміз сай болмаған кезде, естеріңізде болсын, бала оны қабылдамайды, бала оны жасамайды да. Сонымен бала да, сіз де екеуіңіз де, неприятность, яғни екеулеріңіз де босқа энергияға, нервқа, күш-қуатқа шығындаласыздар. Неге бала айтқанда тыңдамайды? Неге қарсыласады? Балаға махаббат пен мейірім жетпей қалған кезде. Кәдімгі мына жерде бала, ол бала ғой, ол чисто, ода тап-таза баланың әлі миыда ешқандай несі де жоқ, оларда вообще милар әлі мусорға толмаған. Бала барынша махаббатқа шомылып, толып, мейірімге прям шомылып өскен кезде, білесіздер ме, ол баладан жамандық шықпайды. Мейірімге махаббатқа толмаған баладан бұзықшылық болмаса сондай шығуы мүмкін. Мейірімге шынымен толып асып тасып, мейірімге үнемі балаға мейірім, шартсыз мейірім. Жақсы болса да жаман болса да мейірім қоя берсеңіз ол баладан, барынша ол бала да өзінен мейірімді тарататын болады. Біз де сондаймыз. Өзімізге шартсыз мейірім мен махаббатты өзімізге шомылдырған кезде, өзіме деген мейірімді, өзіме деген махаббат тарттырған кезде ешқандай да шарт болмайды. Және білесіздер ме, сол кезде жаңағы чувство вины, нәпсі деген нәрселер бұрынғыдай емес та уже оңай кете бастайды. Иә, иншалла, өйткені өзімді бұрын осы күнге дейін мысалы бүйтіп шкаланы көтеретін болсақ та, өзімді осы күнге дейін мысалы 30%-ке, 40%-ке, 50%-ке таныған болсам, самооценканы көтеру барысында сіз барынша өзіңізді 100%-ке тануға кәдімгі хотя бы кешірім сұраймын, 90%-ке көтеруге тырысасыз ғой, иә. Сол кезде сізде бар ғой ішіңіздің барлығы махаббатқа, мейірімге толған кезде, мына миымыздың барлығы ренішке, кекке, ызаға, біреуден кек аламын, доказать етемін, настроение түсуге, барынша шағымға, жертваға, недовольствоға толып қалған кезде ол айналасына да сондай нәрсені шаша бастайды. Сондай нәрсені өзіміздің өмірімізге тарта береміз, тарта береміз. Кім шағым айтады? Шағым айтатын нәрселерді өміріне тарта береді. Біздің ішіміз магнит, иә? Білесіздер. Сондықтан ең бірінші, ең алдымен балаға да, басқаға да емес, әрине біздің Раббымызға, пайғамбарымызға салауат сәлем деген махаббат бәрінен жоғары тұру керек. Одан кейін өзіңізге деген махаббатты толтырыңыз. Толтыра беріңіз, білмеймін. Өзіме махаббатты қалай толтыруға болады? Осы нәрсені басқатырыңыз. Әркімде әртүрлі жауап келуі мүмкін. Мысалы, менің өзіме деген махаббатым қалай толуы мүмкін? Менің өзіме деген махаббатым ол не деген кезде менің миымда уже басқа жауаптар келіп жатыр да. Білесіздер ме? Осы дәл қазіргі тағдырыңыздан бақыт жасап алуға болады. Біз тағдырды қабылдамаған кезде біз түу білейін, балам болғанда ғой, мен бақытты болатын едім, анау қарашы күшті, сол кезде өзімді күшті болатын едім. Короче, мен өзімді керемет сезінетін едім, керемет әйел болатын едім, күйеуіме бала туып бергенде, күйеуіме қыз туып бергенде, болмаса осы ата-анамды қуантып, соларды әйтеуір, солардың молодец деген әйтеуір мақтаныштарын, үмітін ақтаған кезде, болмаса оларға көп сыйлық берген кезде мен өзімді күшті сезініп, өзімді сүйе бастайтын едім деген сияқты да. Бұлардың нәрсенің барлығы тағдыр деген нәрсе бар. Біліңіздер, тағдыр парақтар уже жазылып, парақтар көп кеткенде біздің тағдырымыз аналарымыздың құрсағында жатқанда жазылып қойған. Сондықтан, мысалы, дәл қазіргі сәтте, енді көп айта бергім келмейді, бірақ та менің қазірше әлі бала шағам жоқ, иә. Бірақ жасым деген енді келіп қалды, уже 35-тен асып бара жатыр. Сонда менің жасымдағы немесе менің сіңлілерім уже бала шағалы болып, олар сөйтіп балдарын құшақтап сөйтіп жатқан кезде мен де көрем ол нәрсені. Бұрынғы балқия болса мен қажы сондай отырыстардан, жиындардан қашып, сондай жерлерге бармай, ана сырт әлем сол күйінде, ана жерде қараптан қарап отырып мен ішімнен өзім білініп отырамын да, жаңағы ішімнен өз өзімді жеп мөжіп деген сияқты сондай болатын едім бұрынғы балқия болсам. Қазіргі балқия болсам дәл осы тағдырды қабылдайсыз да, осы тағдырыңыздың өзінен бақыт жасап алуға болады. Сіз қарсыласа бергенде неге менің балам жоқ, неге балам жоқ, құдай не істесем екен деп анаған бастырып, мынаған бастырып, экоға барып деген сияқты да, әйтеуір сүйте беретін болсақ, иә, білмеймін, дұрысын алла біледі, бірақ бұл тағдырға қарсыласу шығар мүмкін. Қарсыласқан сайын қиындай береді. Есіңізде болсын, тағдырға қарсыласқан сайын ол шиеленісе береді. Сондықтан дәл қазіргі тағдырыңыздан бақыт жасап алыңыз. Ол сіздің қолыңыздан келеді.
Обязательно бақыт деген балаға байланып қалған жоқ, бақыт деген күйеуге байланып қалған жоқ, бақыт деген байлыққа, ақшаға, машинаға, үйге тағы не бар байланып қалған жоқ. Бақыт біздің ішімізде, бақытты сезіну, көңіл күй, жүрек тыныштығы деген нәрсе. Білесіздер ма, мен дәл қазір, тіпті әлемге жар салып айта аламын да, мен соңғы осы екі жылда шынымен бақыттың дәмін сезіне бастадым деп. Неге? Мен осознанно. Мейлі менде бала шаға болмасын, менде басқаларда бар нәрсе, менде жоқ болса да, менде Раббыммен байланыс бар да. Шынымен Алламен байланысқан кезде менің жүрегім махаббатқа толады. Альхамдулилла. Мен бұл нәрсені ештеңеге айырмастамас едім. Ештеңеге ешқашанда шынымен де айырбастамас едім. Тіпті миллион долларға да ештеңеге. Сондықтан ең бастысы, кім қандай тағдырда, кім қандай жағдайда, мына жеріңіз тыныш болса болды. Шынымен жүрегіңіз осы сіздің мына жерде пустотаңыз толса болды да. Ол нәрсені әркім әр нәрседен іздейді бірақ, иә, бұл тыныштықты. Уалейкум ассалам. Аллаға сан шүкіршілік, бүгінгі ойлап жүргенімді Аллам шешімін сіз арқылы жеткізді. Бүгін маған сан шүкіршілік Аллама дейді. Альхамдулилла. Арықтауда проблема дейді. Ұстаз айтпай шығыпсыз, Аллах бұйыртып қарап қалдым дейді. Айттым ғой, самооценка сабағының сұрақ-жауап эфирі болады. Сәрсенбі күні сағат 3-те деп ескерттім ғой. Балқан, нәпсіні қалай жеңе болады, жауап бердім. Арықтауға байланысты, қыздар айтайын дегенім, самооценканы арықтауға байлап қоятын болсаңыз, сіз біліңіз, ешқашан сіз өзіңізді диетаға отырғызумен, өзіңізді қинаумен, болмаса спорт залға барып, тоқтаусыз барудан сіз ешқашан арықтай алмайсыз. Арықтауыңыз мүмкін, бірақ ол салмақтар қайтып келіп қалуы мүмкін біраз уақыттан кейін. Болмаса арықтауыңыз мүмкін, бірақ оның сіз рахатын, ләззатын сезіне алмауыңыз мүмкін. Біліңіздерші, арықтау деген нәрсе психологиямен өте тығыз байланысты. Ең алдымен психологиямен байланысты, одан кейін физиологиямен. Физиология деген нәрсе менің гормондарым қандай дәрежеде, ағзамда не болып жатыр, неге мен осыншалықты нанға әуеспін, неге мен қарным тоймайды, неге мен семіріп бара жатырмын, почему менде артық салмақ, негізі бар ғой, білесіздер, өлшейтін, иә, жаңағы салмағыммен жасым өзі мысалы сай келу керек, салмағыммен килограмм сай келу керек. Неге мен сай емес? Мен өстіп есептеген кезде, білесіздер ме, менде 19 тіпті 20 килограмм артық болды да. Кәдімгі 80 килограммға дейін мен қатты тіпті енді ужасын толып кеткен едім. Сөйтсем, расымен де істемегенім қалған жоқ. Тіпті анау босқа ақша шашқан екенмін, қазір қарап тұрсам ше, жаңағы ай сайын папа тамақты үйге 5 мезгіл пісіріп әкеп беретіндер бар ғой. Өздері доставкамен әкеп береді ше, айына 1-200 мың теңге ма, сонда ғой. Оны 6 ай бойыма оны жеп көрдім. Қаншама мен ішпеген батта қалған жоқ. Гербалайф бар ма, не бар, мен бәрін ішіп көрдім. Бірақ орнына келе береді да. Қайтадан салмақ орнына келіп қала береді. Сол үшін өзіңді мүжей бересің. Неге мен толықпын? Бір арық қыздарды көресің, білейін, рахат осыларға киім тұра қалады деп. Өзіңді қайтадан салыстыру басталады. Бірақ ішімнен іздемедім да. Сосын толығымен өзімді зерттеуге кірістім. Кәдімгідей физиология анализ тапсырам, музейге түсем, анализ тапсырам, врачтармен жұмыс істедім, кинезиологпен, остеопатпен толық жұмыс істеген кезде білдім, менде дефицит бар екен ағзамда. Кәдімгі именно мысалы нанға қатты тәуелдімін ба, наннан ғана шығатын кейбір мысалы витаминдер, иә, кейбір орын толтыратын пептидтер менің ағзамда жетпейді екен. Тіпті Д витамині вообще менде дефицит екен, яғни жетпейді екен. Осының орнын кәдімгі натуральный витаминдермен кәдімгі витамин іше бастадым. Сол Д витамин, цинк іше бастадым. Сол кезде жайлап менде тамаққа деген біріншіден тәуелділік басыла бастады. Екіншіден мен мына миыммен кәдімгідей жұмыс жасадым. Мен кәдімгідей толық 9 ай, жоқ 10 ай психотерапевтпен жұмыс жасадым. 10 ай бардым кәдімгідей психотерапевтке. Сол кезде білдім, ары қарай, иә, бірақ өзі психотерапевтке барсаң, фу, кетіп майланып кетіп қалады деген сөз емес, иә, сол баяғы нәрселер, қайтадан диетамды жасадым, сауатты тамақтандым, детокс жасадым, бірақ уже бұрынғыдай емес, жеңіл кете бастады да. Сол кезде түсіндім, осынша жыл өзімді қинап келгенімді. Мен де шынымен де табақтай адамдардың біреу едім, мен көргендер болса көрген шығар. Және біліңіздер, қазір менде қорқыныш жоқ, қайтадан семіріп кетемін ба, болмаса артық салмақ мазалай ма, бірдеңе деген ешқандай қорқыныш жоқ. Ол қорқыныш тек қана миымда тұрғанда. Әрине бұл самооценкамен тікелей байланысты, иә, үлкен тақырыптардың бірі. Сондықтан іздеуден, өзіңізді іздеуден, тіпті бар ғой, сіздерге кеңес беретін едім, мүмкіндіктеріңіз болса психологқа, психотерапевтке барыңыздар. Бәрімізге керек біздердің, өйткені кейбір кезде өзіміздің шамамыз жетпейтін, өзіміздің әліміз жетпейтін де травмалар бар бізде. Бәрімізде бар. Бала күндегі травмасыз өсіру мүмкін емес баланы. Ол бәрі өседі. Өйткені бірдеңені мысалы балада
үш мороженый жеді, төрт мороженый жеді, болмаса чупа-чупс жеді, иә. Сосын сіз біліп тұрсыз ата-ана ретінде, да? Ей, ертең ауырасың ғой, ол бала мороженый жеп-жеп, ертең ауырады ғой, иә, бүгін ауырмаса да ангина болады деген тамақ ішеді. Сіз соны біліп тұрсыз, да? Ей, жаңағы, тамағың ауырады ғой, оны жемесейші деген сияқты сөйтсеңіз, сіз біліп тұрсыз, ертең оған зиян келетін. Бала сіздің ол қамқорлығыңызды, сіздің жанашырлығыңызды ол запрет деп түсініп жатыр. Менің анам маған 5-ші мороженыйды бермей қойды. Деп түсінеді да, ол ренжиді, иә. Бұл уже балаға травма болады. Яғни баланы травма етпей өмір сүру мүмкін емес, ол нәрсе бәрі болады. Бірақ тура сол сияқты білесіздер ме? Біз үшін Алла Тағала ненің хайырлы, ненің хайырсыз екенін біледі да. Ол нәрсені жасама, ол нәрсені жасама десе барып сол нәрсені жасаймыз ғой. Тура жаңа бала сияқты ертең ауырасың. Дәл қазіргі ситуация, дәл қазіргі тіліндегі тәтті қана келіп қойып тұр да балаға ше, мороженый жейтін болса. Ал сіз біліп тұрсыз ертең оған зиян екен. Тура сол сияқты дәл қазіргі мен көп нәрсе маған көп ақша керек, көп мынандай керек, болмаса мынаны істеме десе де біз адамның тыйым салған харам істерін істеп жатамыз ғой, иә. Жасама деген ғайбатын жасаймыз, істеме деген взяткасын істейміз, иә, ақшаны пара береміз. Осындай жолдар естественно ертең бізге зиян болады. Жаңа ангина болып баланың тамағы ауырған сияқты ертең өзіміз страдать етеміз ол үшін. Сондықтан барлық нәрседе білесіздер ме, тіпті самооценканың өзінде өзіңіздің мына жүрегіңізді Аллаға байлап үйренетін болсаңыз, осы Алла мен сіздің араңызда кәдімгідей бір нит, бір жіп бар ғой, иә. Осы жіп өте нәзік жіп та, бұл иман деген жіп, иә. Бұл жіп үзілетін болса қайтып жалғануы қиын болады, иә. Сондықтан басқа нәрсемен сиязымызды үзіп қойсақ та, білмеймін, бизнеспен, адамдармен, болмаса білмеймін басқа сферада үзсек те, біз мынау байланысты үзбеуге прям барымызды салуымыз керек та осы нәрсегеші. Басқа мен связды үзсеңіз де, Алламен байланысыңыз үзбейтін болсаңыз, махаббаттың, мейірімнің, энергияның тікелей көзі, күш қуаттың көзі ол тек қана Алла Тағала. Басқа ешкім бұл дүниеде сізге Алла сияқты ешкім махаббат бере алмайды, ешкім сізге көңілге сыйлай алмайды, ешкім сізге білмеймін нығмет бере алмайды, бәрі ол сияқты сізге ешкім ештеңе сыйлай алмайды. Иә, бір кейбір адамдар болады да, ту ана оның жанында отырсаң тек қана позитив сыйлайды, махаббат береді, мотивация береді, сіз осындай деп жатады ғой адамдар, иә. Аллаға жетпейді бәрібір де. Ұстаз болса да, тәрбиеші болса да, ең үлкен ұстаз ол Алла Тағала. Сондықтан самооценка Алламен байланысқа тікелей байланысты. Эфир сақталады иншалла. Қыздар, дауыс естіліп тұр ғой, иә, маған хабарын айтып жіберіңіздер, иә. Өте жақсы көремін дейді, неблагодарный, қазақшасы рахметі жоқ деген. Иә, сол рахметі жоқ деген енді кеме тұрды, бірақ рахметсіз ба, сондай ғой енді. Не істейміз сонда, ұрсып жауап қайтарамыз ба? Жоқ, ешқашан ұрсып жауап қайтармаңыздар, ешқашан. Біліңіздерші, сіз ұрсып жауап қайтарған кезде, біз ойлаймыз границаны үйстіп сақтаймыз деп, да? Ұрсып жауап қайтарған кезде өзіңізге де оған да больно болады, оның зияны бар, оны білесіз. Бірақ кімдер ұрсады, кімдер ашуланған кезде контроль жасай алмайды? Өзінің, біздің подсознаниямыз, айтамыз ғой, сознание, подсознание деп, иә. Барынша подсознаниясы, яғни бейсанасы, түп санасы оған барынша бағынбайтын, түп санасы жабық адамдар. Айтам ғой сіздерге, мен техниканы айтып едім, кім көрген, 700 долларлық техниканы бергенмін. Қыздар, самооценкаға өте күшті көмектеседі. Кім көрді сол сабақты? Кім жасап жүр? Характеристикаға байланысты. Тура біз ашуланған кезде, эмоция қосылған кезде, бізге енді осы ашуланған кезде, мына жердегі 5%-тік сана, 5-ақ%-тік сознание отключается, яғни өшеді да, түп сана 95%-дан құралған түп сана қосылады. Естественно, біз ол кезде өзімізді өзіміз контрольда ұстай алмаймыз, өзімізді өзіміз басқара алмаймыз. Соның себебінен түп санадағы неше түрлі мусорлар, улардың барлығы аузымыз арқылы шығады да, ана жерде боқтаймыз, біреуге вообще больно жасаймыз, ренжітеміз, балаларды ұрамыз, сөйтеміз да қайтадан ашу басылып, эмоция басылған кезде ол нәрсеге біз өкінеміз, иә. Не үшін өкінеміз? Өйткені ол кезде қайтадан мына жердегі 5%-тік сознание қосылады, іске қосылады, иә, включается. Сөйтеміз де қайтадан оның ішінде ум бар, ақыл бар. Сол үшін мынау ашуланған кезде подсознание ашылды ғой барынша. Сондай кезде сіздерге техника айтқан едім ғой, иә. Характеристика жасап алыңыздар да, өзіңізге сол характеристиканы ашуланған кезінде өзіңізге өзіңіз қатты айқайлап тұрып айтыңыз. Кәдімгідей өз дауысыңызды өзіңіз естіп, денеңіз дір ете қалатын, шошып кететіндей кәдімгідей, да, құлағыңыз шым ете қалатындай. Вот сол кезде подсознанияның күшті түп сананың ашық тұрған кезінде өзіңізге өзіңіз установка, күшті установканы прикрепить ете аласыз, иә, иншалла.
тары түгіл қызым қасыма келсе тыңдама, деймін, ал разы болсын, бір екінге сақтаңызшы, бір аптаға сақтап жатырмын. Қалай қабылдамауға, елімеге болады, саған қадалып тиіскен адамды. Сізге бостан-босқа тиіспейді. Қыздар сырттан, айтып жатырмын ғой, сыртқа бәрі фокусым сыртқа келіп кетіп қалып жатыр. Сырт деген ол не? Сырттағы адамдар, я, біреудің тиіскені, ренжіткені. Ол мен емес, неге? Неге бұл маған қадалып жатыр деп сұрамаңыз сұрақты өзіңізге, да? Сізге бірі тиісіп жатса, қадалып жатса. Мен неге осы нәрсеге рұқсат бердім? Бұл нәрсе, білмеймін, неге мен осы кезде не сезініп жатырмын? Және, білмеймін, мысалы маған, если маған бірі қадалатын болса, именно оның қай қылығы маған ұнамай тұр. Қадалып тұр деген мінез жоқ қой енді. Қайсы мінезі, қайсы қылығы, қайсы әдеті, қай качествосы сізге ұнамай тұр? Соған қайсы қылығына сіз оған ренжіп тұрсыз? Соны жазыңыз да, немесе соны табыңыз, да, мысалы, қадала беретін адам не деп айтамыз? Грубиян ба, ол болмаса, білмеймін, қандай адам ол? Ойбай, ол өте жаман адам деп айтамыз, да, бірақ жаман деген адам болмайды, айттым ғой сіздерге алдында. Адамдардың әшейін бір сізге ұнамайтын бір қылықтары болады, бір мынандай, лучше айтыңыз, ол көре алмайды, ол қызғаншақ, ол қырсық, ол сараң, білмеймін, тағы не бар, ол еріншек, ол жалқау деп біреуді лучше качестволармен атап үйреніңіз. Білмеймін ол қандай екен, білмеймін, бірақ жаман адам дейтін болсаңыз, әлі де сіз қоя алмай жатырсыз, әлі білмей жатырсыз. Барлық нәрсені өзінің атымен атап, барлық нәрсені по полочкам қоя бастаған кезде, басында айттым ғой, тренировка жасай беріңіз, жасай беріңіз. Именно мен де ұрсып қаламын, мен де идеальный адам емеспін ғой. Мен де ұрсып қаламын, маған да біреулер тиеседі, мен де біреулерге тиесемін, менің де мына жерім раздражение болады, яғни ұнамайды маған да. Сол кезде сұрақ қоямын, қай қылығына мен ренжіп тұрмын? Тіпті өзімнің туыстарымның арасында. Әрине, маған да тиісетіндер бар, неге өйтпесін, менің тағдырыма тиісетіндер бар, иә. Бұрындары шын мен адамдар өйстіп тиіспесін екен деп қаша беретін, қазір ондай емеспін. Анау адамға қайта рахмет айтыңыз. Мысалға, бір адам маған тиісетін болса, иә. Сен неге өйтпейсің, сен неге бүйтпейсің, осындай, білмеймін, енді осындай ақыл айтқыштар көп қой, енді тағдырыма байланысты деген сияқты. Сол кезде, егер ол адамның сөзі маған ауыр тисе, онда мен іздеп көруім керек. Ауыр тиме, байқысай деп, мен уже қазір білем, оның болын біліп отырам, ананың ішінде, значит, өзінің ішінде бол барын біліп отырам, да, қазір мен уже қабылдамаймын, маған вообще, білмеймін, екі тиын да маған ол вообще әсер етпейді. Егер сізге әсер етіп жатса, сұрақ қойыңыз, қай нәрсесі, түу, мынау мынандай екен, миымды жеп қойдыға мынау деген нәрсе емес, қай қылығы сіздің нервіңізге тиіп тұр, біреудің өміріне араласқыш адам қандай ол, зануда ма? Болмаса біреудің өміріне, біреуге тиіскіш қараптан қарап тиіскен адам не ол, жыбырлақ па, қандай адам? Ол қандай адам болған кезде қандай качествосы сізге жыныңызға тиіп тұр? Сол качествоны табасыз ғой, иә? Соның өзіңізде бар екенін мойындайсыз ғой, иә? Ана адам да өзіңізде саптыйласыздар. Біліңізші, одан кейін сізге ол адам тиіспейтін болады. Яғни ол адам тиіссе де сіз байқамайтын боласыз, мән бермейсіз бұрынғыдай. Иә? Түсінікті болды деп ойлаймын. Мен үзбік ашып тыңдап отырғанда күйеуім естіп отыр, болады ма дейді. Толыққанды болғанның белгілері қандай? Рахмет. Толыққанды деген наполнение, наполненное дейді ғой жаңағыдай. Өзіңізді толығымен толтыру деген нәрсе, адамдар не десе о десін. Адамдардың сөзінен қорықпау, былайша айтқан кезде менің түсінігімде. Біреулер үшін жасауда көшеге шығатын болсақ, өзімізге удобно болмаса да, әдемі киімдер киіп, кейбір менің де кейбір киімдерім бар да, мына жері қысады, мына жері қысады, вообще оны киген кезде қақайып жүру керексің, или үтіктеу сразу мұж болады деген сияқты да. Неге? Өйткені сырттағы адамдар, вау, мына көйлегің қандай күшті, или мына киімің қандай күшті деп айтады деп, сол ожиданиемен өзіме ұнамаса да, сол бір киімдерді елге ұнау үшін киіп шығу мүмкін көшеге. Бұл нәрсе уже менде боль бар деген сөз, иә, менде диагноз әйтеуір дұрыс емес деген сөз. Демек, әйтеуір самооценкам бір нәрсе бар. Яғни ол қалай болса солай жүр, пофигистка болып кет деген нәрсе емес. Бұл кезде өзіңізбен махаббатпен қарай бастайсыздар. Қазір енді өшіп қалмай тұрған кезде мен сіздерге бір техниканы айтайыншы, комментарий өшіре тұрамын, иә, рұқсаттарыңызбен. Қараңыздар, қыздар, ханымдар, бұл техника өте маңызды. Мен сіздерге айтқан болатынмын, соңғы күні сіздерге техника беремін деп, иә. Үнемі, мысалы, өзіңізбен честно болыңыз, ең бастысы, жоқ, мен ондай емес, мен ешқашан ренжімеймін, болмаса, ата-анаңызға ренішіңіз бар ма деп, ең бірінші, мен де психотерапевтке барған кезде, анаңа ренішің бар ма дегенде, жоға, адам өзінің туған анасына қалай ренжиді, жынды ма, қандай ғана психотерапевт өзі деп, кәдімгі кетіп қалған болатынмын да, уже бұл өзіммен честно емес. Менде анама реніш бар. Анама реніш бар болған кезде, анам мені тастап кеткен жоқ, басқа нәрсе емес. Просто оның жаңағыдай бала күндегі реніштерім болуы мүмкін. Білмеймін, бірдеңеде неге менің анам қайтыс болғанға дейін, мысалы, мен анамды кінәлайтынмын.
мен қандай болсам, неге ол да сондай болмайды деген бізде сонда бірдей қалғымыз келеді. Мысалы, ол сериал көретін еді. Ана бір түрецкий бір сериалдарды, индийский сериалдар көретін еді. Үйге барған сайын, а мен өзім сериал көрмеймін, вообще телевизор қарамаймын мен. Яғни, мен телевизор қарамаймын, яғни, ол нәрсенің пустая трата екенін көріп тұрмын ғой, енді білім алып жатырмын деген сияқты. Үйге барсам, мамам сериал көреді. Сөйтемін де оны кінәлаймын. Неге сериал көреді? Құдай, оның орнына Құран оқымай ма, оның орнына пайғамбардың өмірін оқымай ма, бір рет айтам, екі рет айтам, үшіншісіне менен тығылып көре бастайды да. Бақи келіп десе, уже есіктерді жауып қояды да, әнелі біреуді отырғызып қояды, бақи келсе айтыңдар деп. Значит, оған ұнайды сол сериал көрген. Яғни сол күйінде мен өз анамды қабылдай алмадым. Иә? Мен көрмедім, демек ол да көрмеу керек деген осындай жесткий, да, біздікіше жесткий талап, қатаң талап. Неге? Қазір қарайтын болсам, менікі шектен шыққандық болған. Балаларға да сөйтеміз, да. Бір нәрсенің зиянды екенін сіз білдіңіз ба? Иә, адамдар мен жасайтын болсам, оны барлық үйдегілердің барлығы жасап кету керек деген сөз емес. Оларға сіз құрметпен қарай бастайсыз. Сол кезде жайлап сіз көрсете бастағанда, сізден нәтиже көре бастағанда өздері ақ сізге қарай тартыла бастайды, иә? Яғни мен солаймен анамды қабылдай алмадым. Значит, сериал көрген жақсы көреді. Пусть ол содан успокоить ететін шығар, содан ол тынышталатын шығар, содан білмеймін, сол соған ұнайтын шығар. Баланы да сондай өзгерткіміз келеді. Анау пәленшенің баласынан дай, анау пәленшенің неге сен ондай емес? Яғни, бір балаңыз пысық, бір балаңыз былжыр болса, неге мынау пысық, мына Айгүл пысық, неге Айнұр сен былжырсың, неге сол сияқты шустырып болмайсың деп балдар дұрсамыз ғой. Просто қабылдаңыз, бұл бала туылғаннан өз табиғаты пысық. Мына шустрый, мына бала өзі табиғатынан сондай жайбасар, болмаса сондай. Просто, а, мынау сондай деп қабылдаңыз болды. Біреу қызыл, біреу жасыл деп қабылдаңыз. Неге сен қызылсың, неге сен жасылсың демеймін, сол әр түске біз жеке-жеке қараймыз ғой, иә? Мысалы, күн таңдайсыз ба? Жоқ, айды таңдайсыз ба? Десе, сіз қайсын таңдайсыз? Екеуі де керек бізге. Екеуінде просто біреуін күн, біреуін ай деп қабылдаймыз. Болды, тура сол сияқты. Анаңызды, күйеуіңізді, балаңызды қалай бар, сол күйінде қабылдаңыз. Сол кезде өзгертпей қабылдаңыз оларды. Өзгертпей ақ қойыңыз, сіз өзгерте алмайсыз. Өзімізді өзгертуге тырысайықшы, біреулерді біз бәрібір өзгерте алмаймыз. Просто оған құндылық ретінде құрметтеп қараңыз. Ол оның желаниесі, ол оның қалауы деп қараңыз. Болды, сол кезде сіздің де желанияңызға, сіздің де қалауыңызға адамдар құрметпен қарай бастайды. Сіздің желанияңызды біреулер құрметтебей жатыр ма? Енді тура сізді, тура сонда один в один деп айтпасам да, бірақ сізде де сондай құнсыздандыру бар. Сіз де біреудің осындай желаниесін қалаулар құнсыздандырасыз. Мүмкін ол сіздің балаларыңыз шығар. Білмеймін. Қай жерде проекция көрсетесіз? Адамдар сыртқы адамдар біздің айнамыз. Яғни айтқым келгені өзіңізбен честно болыңыз. Иә, мен осындаймын. Иә, айтпақшы, мен де занудамын. Мен де қырсықпын. Мен де осындай нәрсем бар. Шын менде, мен мойындаймын. Менің ішінде көреалмаушылық бар. Болмаса шынымен мен мойындаймын, менің ішінде кек бар. Пәленшеге деген кегім бар. Пәленшеге деген осындай доказать етем қалай да деген осы нәрсе менде бар. Деп мойындаңызшы, ойбай, жоқ деп қашқан сайын қиындай береді. Өзіңізді табу, өзіңізді вообще қиындай береді да. Сіз ешкім біліп қойып апарқан қойын деп жоқ қой, иә. Өзіңізбен честно болыңыз. Ең бірінші фишка осы, өзіңізбен честно болыңыз. Яғни қараңыздар, сізге былай да, мынандай күшті фишка бар да. Бірдеңеден қорқуыңыз мүмкін, иә? Адам уверенный, самооценка қай кезде? Өзіне сенімді болған кезде, өзіне уверенный болған кезде біз ойлаймыз самооценкасы күшті деп. Өзіне не уверенный, сенімсіз болып отырған әйелді күйеу де сезеді, басқалар да сезеді, сезгіш болып кетеді, иә? Бірақ өзіңіз ойлаңызшы, иә, сіз не уверенный болып қалдыңыз, болмаса сізді білмеймін таптап кетті. Ары қарай кәдімгідей осы сөзді неден қорқасыз дәл қазір, соны сезініп көріңіз. Кәдімгі аузыңызбен айтасыз ба, или мысленно көресіз ба? Мысалы, енді жаман нәрсені айтудан аулақпын, бірақ самооценка низкий болған кезде неден қорқасыз? Адамдар сізді уничтожить етуден ба, болмаса адамдар сізді унижать етуден неден қорқасыз? Вот адамдар сізді унижать етті деп ойлайықшы, не болады ары қарай? Не болады? Или бірдеңеден қатты қорқын кезде сол нәрсені болды деп ойлаңыз да. Пусть мы оны алдын ала ойбай тойдың боласынан босып боласы қызық деп жаңа болғаннан. Алдын ала қорқа береміз, қорқа береміз. Ал соны мыйда проживить етіп көрген кезде кәдімгідей иә, сол нәрсе болды. Ал не болады? Ең хуже, ең страшный деген нәрсе не болуы мүмкін? А өйткені не болыпты? Мысалға да көшеге шықсаң, адамдар теріс қарауы мүмкін, болмаса көшеге шықсаң адамдардың барлығы маған біртүрлі қарауы мүмкін. Ладно, біртүрлі қарап жатыр адамдар сізге. Не болады? Прям хуже не болуы мүмкін? Болмаса білмеймін, қазір миыма мысалдар келмей тұр да, сіздердің миларыңызда осындай бір қорқынышты нәрселер болса, күйеуіммен ұрысып қалсам,
мынандай болуы мүмкін. Болмаса қатты, егер ата-анама қатты көмектеспесе, болмаса, білмеймін, әйтеуір біреудің үмітін ақтай алмасам, онда не болады? Сіздің миыңыз алдын ала осындай болады деп үлкен воображение түсіп алды да, соны вообще жақындатпайды да сізге. Я просто сол болды деген нәрсені, сол хуже, страшно деген нәрсені болды, сондай нәрсе жасалды, все уже бәрі прошло деп миыңызда соны шынымен де сезініп, уже проживать етіп көретін болсаңыз, артында қорқыныш нәрсе сізге қорқынышты болмай қалады. Подругаңызбен болмаса біреуге жоқ деп айта алмайсыз. Неге? Өйткені ол ренжіп қалады да, сізден кетіп қалуы мүмкін. Сіз жалғыз қалып кетуіңіз мүмкін. Ладно, жалғыз қалдыңыз, не болуы мүмкін? Сізден кетіп қалды, досыңыз кетіп қалды, подругаңыз кетіп, біреу кетіп қалды сізден. Не болуы мүмкін? Самый хуже деген не болуы мүмкін? Просто өзіңіз жайлап сол өмірге үйрене бастайсыз, адаптация жасайсыз, сол өмірге бейімделе бастайсыз. Сол өмірдің өзінен бәрі басыңызға түскенде көресіз ғой. Сол өмірдің өзінен әйтеуір бір бақыт жасап алуға тырысасыз, иә? Тура сол сияқты кез келген қиындықта, кез келген қорқынышта соны кәдімгідей өміріңізде болған сияқты елестетіп көріңіз. Сөйтіңізде артынан не болуы мүмкін? Болды, осындай болған кезде анау қорқынышты нәрсені кәдімгідей мұйқынсыздандырып тастайды. Құдай ау, ешнәрсе болмайды деген ғой, сонша қорыққаным осы ма сонда деген сияқты да. Яғни осы кезде жайлап қорқыныштарыңыз, өзіңізге деген сенімсіздігіңіз азая бастайды. Бұл бірінші техника. Енді сізге қазір қабылдауға қиын болып жатқан шығар, бұл нәрсені бір келесі бір стадияларда айтылатын техникаларды, қазір мен өзіммен көп жасап жүрген техникалардың бірі. Келесі нәрсе былай, біліңіздерші, самооценка деген нәрсе махаббат деген басқа да, құрмет деген басқа. Біреуге мысалы қатты құрметтеуіңіз мүмкін, иә, бір адамды қатты құрметтеп, енді оған деген постоянно ұстазыңыз болсын, болмаса шынымен бір әкімшіліктегі бір адам болсын, әйтеуір бір сондай бір адам болуы мүмкін, сіз оған құрметпен қарайсыз. Болмаса білмеймін, мүмкін президент шығар ол, иә, әйтеуір сондай адамға құрметпен қарайсыз, өте уважительный да. Енді ол үйіңізге немесе бір үлкен қонақ келетін болса, бір күйеуіңіздің бастығы келетін болса, сіз оны ойбай сәлеметсіз бе, келіңіз отырыңыз деп құрметпен қарайсыз. Оның алдында былаптап әр нәрсені айта бермейсіз, балаларыңыз тығып қоясыз шетке деген сияқты, әйтеуір құрметпен қарайсыз. Бірақ махаббат деген ол басқа, құрмет деген басқа, махаббат деген басқа, иә. Махаббат деген кезде енді сол күйеуіңіздің бір бастығы ма үйге келіп отырса, сіз оған құрмет көрсетесіз де, бірақ махаббат көрсетпейсіз ғой, иә. Тура осы сияқты қараңыздар, самоуважение деген нәрсе бар да, өзіме құрмет деген нәрсе бар. Ладно, біз самооценканы айттық, самолюбовты айттық, өзімді құрметтеу, өзімді сүю, өзіме деген махаббат, бұл нәрсенің барлығы келеді. Бірақ қараңыздар, өзіңізге құрметтей бастайсыз ғой. Қазір дәл қазір сіздерге сұрақ қоямын, сіздің өміріңіздегі ең сіз шынымен де от души честно құрметтейтін адам кім? Өзіңізге дәл қазір мен сұрақ қойдым, сіз өзіңізге жауап беріңізші, дәл осы жерде жауап беріңіз. Кім ол адам? Қатты құрметтейсіз прямо ол адамды ше, уважениеңіз деген ол адамға ұрып тұр да. Және сол сіз уважать еткен адамға, егер тапқан болсаңыз, сол адамға не істеуге дайынсыз? Просто ол адам мүмкін өтініш айтатын шығар, маған мынандай істеп берші деп. Ал вдруг сіздің уақытыңыз жоқ шығар, иә, өзіңізге ұнамайтын нәрсе айтатын шығар. Сол адам бірақ сізден өтініш жасады, болмаса сол адам үшін өтініш жасамаса да не істеуге дайынсыз? Ол адам үшін неге баруға дайынсыз? Қатты құрметтейтін адамыңыз кім? Оған не істеуге дайынсыз? Вот сол ең құрметті адам кім? Сол адамға жасаған құрметті өзіңізге жасаңыз. Тура ойлаңызшы, каждый раз өзіңізге құрмет жасаған кезде, өзіңізге забота жасаған кезде ең құрметті адамға қалай жасатын едім? Мысалы мен өзіме сұрақ қойған кезде, қазір мен үшін ең құрметті адам дәл қазіргі өмірімде деген кезде өзімнің де миыма қазір бір адам келіп тұр, иә, менің миыма. Сол адамды мен қатты құрметтеймін. Енді сол құрметтеген адамыма мен қалай сөйлейтін едім, оның алдында өзімді қалай ұстайтын едім, оған барынша әйтеуір барынша күліп қарауға тырысатын едім, оны әйтеуір ол адамға не істейтін едім, сол істеген тура сол құрметтеген адамыма істеген нәрсенің барлығын бүгіннен бастап өзіме істей бастаймын. Кәдімгі бір уважительный адамды құрметтеген сияқты, ешкім ешкімді мені құрметтемей ақ та қойсын, өзімді өзім тура сол құрметті адам сияқты ұстай бастаймын да, барлық жерде, кез келген жерде. Жоқ, бұл өзім ғой, өзім ғой, бір нәрсе қыламын, құрсыншы деген сияқты. Мысалы мен өзім деген нәрсені ең соңғы орынға қойшы, ол өзіміз ғой, қойшы, ол өзіміз ғой деп ше, анау қонақтар келген кезде де, болмаса столға, дастарханға той жасаған кезде де барамыз да, күшті күшті нәрселердің бәрін құрметті құдалардың алдына, қонақтардың алдына қоямыз ғой ше. Сөйтеміз ең соңында қалған құтқан, болмаса шеті сынық тарелка бір нәрсе дегендерді әйтеуір өзіміз ғой деген адамдарға береміз, иә, ол әйтеуір мені сынамайды ғой, өзім ғой деген адамдарға береміз. Білесіз ба, осындай нәрсені, ладно, біреулерді қойып беріңізші, өзіңіздің свой человектерді, осындай нәрсені өзіңізге көп жасай беретін болсаңыз,
қой беш өзім ғой. Ең соңында қой беш дейтін болсаңыз, адамдар да сізге қой беш ол, оны қой беш, оған құрмет керек емес деген сияқты сөйтіп қарайтын болады. Шынымен мен анау ең құрметті адамды лайықтаған сияқты өзімді бүткіл құрметке лайық көрем. Я достойна деп қарайтын болсаңыз, біліңізші, адамдар да сізге дәлсілік қарай бастайды. Ол не болуы мүмкін? Білмеймін. Ең құрметті адамға не сыйлайтын едіңіз? Қандай сыйлық беретін едіңіз? Қазір ойланып көріңіз, жаңа ең құрметті адам сіз үшін кім дедім ғой, ол адамға қандай сыйлық беретін едіңіз? Ол қатты жақсы көретін, оған не ұнайды, басыңыз қатыра бастайсыз, оған не ұнайды деген сияқты. Тура сондай сыйлықты өзіңізді де іздеп, маған не ұнайды деп кәдімгі бір құрметті адамға сыйлық жасап жатқан сияқты өзіңізге сыйлық жасаңыз. Бір түрлі күлкілі көрінуі мүмкін, бірақ бұл нәрселердің астында білесіз бе, жайлап өзіңізге деген бүйтіп құрметтің шкаласы арта бастайды да мына жеріңізде. Шынымен де жайлап адамдардың алдындағы құрметіңіз арта бастайды, иншалла. Енді бір қарапайым болса да күшті техникалардың бірі, үнемі өзіме бірдеңені, мысалы бір уважительный адамды көз алдыма алып аламын да, миыма мысленно сөйтемін де, сол адамға қалай жасайтын едім, сол адамға қандай құрмет көрсететін едім, тура сол құрметті өзіме көрсетемін, тура сол құрметті өзіме көрсетемін, тура сондай әдемі ыдысты өзім сондай әдемі ыдысты ішемін, тамақтың білмеймін ең әдемі жерін өзім жеуге мен рұқсат беремін өзіме, болмаса ескірген нан бірдеңен бәрін мен жеп қойсам қой беш, аналар ең күшті солар жесін, ойбай солар жесін, ойбай солар бізді қой беш, мына жағымыз бығып атқан болса да қонақтар риза болсын, ойбай уважительный қонақтар келді, деген құрметті қонақтар келді, солардың алды гүл болып тұрсын, солардың алды керемет ең күшті пазылдарын соларына қойып, тура солай өзіңізді құрметтей аласыз ба, или өзіңізді до такой степени тряпкаға айналдырып жібердіңіз ба? Бұл жерде таңдау сізде. Осы кезде кәдімгідей милаңызда қарсылық жүруі мүмкін, ойбай сонда қалай болады ол, егоист болып кетпеймін ба, өзінше болып кетпеймін ба, құтырып кетпеймін ба деген миларыңызда осындай сигналдар, қарсылықтар болып жатса, бұл сіздің установкаңыз, әркімде әртүрлі ощущение болуы мүмкін. Енді қараңыздар, осындай установка шығатын болса, ойбай өйтіп өзімді постоянно құрметтей беретін болсам, онда мен құтырып кетемін десеңіз, мен өзімді құрметтесем, онда мен құтырып кетемін деген сізде установка бар, осы установкамен жұмыс жасаңыз, өйткені осы установка сізді өзіңізді құрметтеуге жол бермейді. Қалай трансформация жасайсыздар? Мен сіздерге установканы қалай трансформация жасайтын айттым ғой, одардан сол сабақ қайтадан көріп шығыңыздар. Яғни өзіңіздің ішіңіздегі установканы, тұжырымдарды өзіңіз тауып аласыздар.